Алматы облысының Қарасай ауданы Қаскелең қаласында жаңа перзентхана пайдалануға берілді. Тәуелсіздік мерекесі күні құрылыс аяқталып, алғашқы тұрғындарды қабылдап үлгерген перзентхананың салтанатты ашылу рәсімі өтті. Толығырақ тілші әңгімелейді. Қарасай ауданы еліміздегі тұрғындарының саны жылдам өсіп келе жатқан аудандардың бірі. Оған табиғи және миграциялық өсім септігін тигізіп отыр. Сондықтан жергілікті халық осы перзентханаға зәру ет. Құрылыс нысандары облыстық бюджеттен қаржыландырылды. Медициналық құрал жабдықтар мен құрылыс жұмыстарына 1 миллиард 716 миллион теңге жұмсалған. Бұрын төсек орын тапшы болатын. Енді міне аудан халқына жасалған осындай кең жақсы перзентхана, біз ойлаймыз, біздің жүкті әйелдеріміз ана мен балаға жасалған бұл құрмет деп, ол кісілерде өте қуанышты. 1974 жылы салынған ескі перзентхана 30 орындық болса, жаңасында 60 төсек орын бар. Үш қабатты зәулім ғимарат жылы әрі жайлы. Бұрынғы перзентханамызда жоқ бөлімшелер пайда болды, нәрестелер, жансақтау реанимация бөлімі пайда болды. Ересектер реанимация бөлімі бар. Баланы әрі қарай жетілдіру, өзінің салмағына келтіру бөлімшесі пайдаға берілді. Және де өзіне залалсыздандыру бөлмесі пайда болды. Тәуелсіздік күні жаңа салынған перзентханада бірнеше нәресте өмірге келді. Екі бірдей қуанышқа бөленіп отырған сондай жас ананың бірі Гүлнұр Обаниязова. Тұңғыш немерелер. Қазір папасы Англияда, скайппен сөйлестік, сүйінші сұрап мәз болатыр олды, күліп. Күнін санап жүрген шығар, қашан келетін. Болашақ программасымен Англияда оқатыр. Бұйырса 4 айда кейін келеді. Перзентханада 200-ден астам адам еңбек етеді. Дәрігерлер мен медбикелердің аудан тұрғындарына сапалы мамандандырылған медициналық қызмет көрсетуге біліктілігі жеткілікті, дейді аурухана басшылығы. Ұлан Нарынбек, Кенже Әміреев, Алматы облысынан.